Қалалық мамандандырылған тергеу соты 3 айды қорытындылады. Алғашқы тоқсында сот өндірісінде 549 материал тіркелсе, оның 186-сы жасырын тергеу әрекетіне қатысты болып отыр. Сондай ақ қылмыстық қудалау органдарының шешімдеріне қатысты 37 шағым түскен. Шағымдардың басым бөлігі қылмыстық қудалау органдарының әрекетіне келіспеген тұрғындардан жолданыпты. Мәселен, сотта қаралған 35 шағымның 12-сі қанағаттандырылған, ал 23 жағдайға тергеу соты шағымдары қанағаттандырудан бас тартқан. Жалпы тергеу соты сотқа дейінгі істер бойынша іс жүргізу материалдарын қарайды. Соның ішінде күдіктіні күзетпен ұстау түріндегі бұлтартпау шарасын қолдану бойынша 61 өтініш хат келіп түссе, оның 59-ы қанағаттандырылған. Тергеудің заңдылығын нақты шешім қабылдау, соған сенім білдіру мәселесі бойынша ашылған сот 549 материал бізге түсті. Соның ішінде 326-сы әр тергеу органының өтініш хаты бойынша түсті. Соның ішінде 186-сы тергеу әрекеттерінің қатысы материалдары бойынша. Басым көпшілік күдіктіні ұстаудың ұзарту мерзімдерін, жасырын тергеу әрекеттерін қарайды.